Заңсыз аң атқандар ұсталды. 21 желтоқсанда Ырғыз аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері Ырғыз ауданы Жанспи кентінен 20 шақырым жерде 34 жастағы жергілікті тұрғынның басқаруындағы ВАЗ-2114 автокөлігін тоқтатты. Тексеру барысында жүк салғыштан 4 атылған қоянның еті, 16 калибрлі бір ұңғылы аңшы мылтығы және прожектор табылды. Ауыл тұрғыны дала қояндарын заңсыз атып алғанын мойындады. Аталған факты бойынша қылмыстық іс қозғалды. Полиция қызметкерлері аңшыларға бекітілген ережелерді сақтауды ескертеді. Талап орындалмаса, әкімшілік айыппұл салынады, немесе 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін.